Нұр Отан партиясының хатшысы Арман Қырықбаев пен партия жақтастар лигасының мүшесі Бибігүл Дәулетбек өңірдегі праймеризге үміткерлермен кездесті. Праймериз елімізде алғаш рет өткізілуде. Сондықтан партияшілік сайлаудың әділ әрі ашық өтуі аса маңызды. Жиын барысында қатысушылар іріктеудің барынша сапалы ұйымдастырылуын сөз етіп, нақты ұсыныстар мен тілектерін жеткізді. Айта кетейік, жақтастар лигасы праймеризді қатаң қоғамдық бақылауға алу мақсатында маусым айында құрылған болатын. Бүгінде лига мүшелері аймақтарды аралап, праймериз кандидаттармен кездесу өткізуде. Жалпы облыс бойынша 502 адам жетекші партияның праймеризіне үміткер ретінде тіркелді. Бүгінде олар үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуде. Бұл кезеңде кандидаттар негізінен онлайн форматтағы кездесулер өткізіп, өз бағдарламаларын таныстырады. Ал көшелерге баннерлер мен парақшалар ілуге тыйым салынған. Жанып тұрған бір жігіттер болады, бір кісілер болады, апайлар болады, бірақ олардың поддержкасы жоқ та. Бірақ халық жақсы көреді оны, белсенді. Ол халық жақсы көргеннен кейін сол әйелге бергісі келеді дауысын. Бірақ оны мына жақтан мұғалімдердің, мысалы, директоры болсын, басқа да кісілер қысым көрсетуі мүмкін. Сол үшін мен осы нәрсені көп ойландым да, бақылаушы болайын дедім. Егерде осы неге праймеризге қатысқан кісілер, осы Қызылорда облысындағы, сондай қиянатқа көріп жатса, маған хабарласуына болады. Кешегі, мысалы, ауласы пырушы, ертең депутат болып отыруы мүмкін. Біз білмейміз қой.